Это натуральное убийство. За убийство власть должна понести наказание. Все. И депутаты, и прокуроры, и милиция, которая его избивала. И в первую очередь Назарбаев. Бесстыжие. Это гады. Это мрази. Это не правители. Это просто паразиты на теле народа. 30 лет они паразитерствуют. И грамма совести у них нет. Все, спасибо. В общем, народ сейчас в гневе. Все требуют полной смены власти. Чтобы Назарбаев со всей своей семейкой покинул все свои должностные места. Даже по-человечески не дают в такой день проводить в последний путь нашего любимого человека, нашего гражданского активиста Дулата Агадил. Вот мы собрались здесь почти в память нашего героя, нашего батыра Дулата Агадила. Наш народ, многие, конечно, не знают о нем, но хотим также сказать, что мы это дело просто так не оставим. Будем также продолжать бороться за нашу справедливость, за нашу демократию. Ну, как и все. Басқа да мына режимнің құрбандары барлығы өз орнында тұрады. Тарихта да, өмірде де. Олардың барлығы да лайықты өзінің орнында ескерткіш болып, әйтпесе кітап болып, елмаса көшенің аты болып, барлығы да орнында келеді. Бірақ соның бәрі тезірек болу үшін біз тезірек мына билікте құтылуымыз керек. Ол үшін қарамызды көбейтіп мына көшелерге анау өзіміз одақтың шиелі. Естеріңізге сала кетейік, азаттық көрермендері екі күн бұрын Қазақстан астанасы Нұрсұлтан қаласында саяси белсенді Дулат Ағаділ тергеу изоляторында қайтыс болған. Оны қайтыс боларынан бір күн бұрын, яғни содан бір күн бұрын ертерек Ақмола облысы Талапкер ауылындағы үйінен қарапайым азаматтық киім киген бірнеше адам оны күштеп алып кеткен, және сол күні таң ата ертеңінде ол абақтыда көз жұмған. Thank you.
Оған ешқандай күмән жоқ, жоғарыдан бұйрық болды. Құртыңдар көзін деген. Міне соны биліктің жендеттері, қандығол қарақшылары іске асырды. Түн ортасында үйіне басып кіріп, ұрып сабап, қолына кісен салып алып кетіп, сол алып кеткеннен көзін жойды апарып полицияға. Бұл не деген нәрсе? Бұл біздің еліміз қазір, Назарбаев басқарып отырған, оның қандықол режимі басқарып отырған еліміз баяғы Сталин заманында өмір сүріп атыр деген сөз. Сол НКВД-нің заманында өмір сүріп атыр. Мына соның ізбасарлары, мына жендеттер барлығы, солардың айла тәсілдері менен халықты езіп жаншып, қорлап отыр. Бүкіл мемлекеттік аппаратты жазылау, репрессиялық органдарға айналдыр жүгер. Міне соның нәтижесін көріп отырмыз. Бұл не деген сөз тағы да? Бұл деген сөз, егер азамат таймай күресетін болса, оның көретіні осы деген сөз биліктің тарапына айтып тұрған. Биліктің және айтып тұрғаны, және басқаларда өстетін болса, барлығында басына осы келет деген доқ бұл. Қорқыту, үрейлендіру. Демек, осы тұрған қай-қайсымызда ертең полиция алып кетіп, өздерінің тарқапасына сол жерде өлтіре салмайды деген бізді ешқайсымызда кепілдік жоқ. Әр қайсымыздың басымызда болуы әбден мүмкін. Бұдан шығатын қорытынды қандай? Бұндай қанішер билікке төзуге болмайды. Болмайды. Бұл қанішер билік Құдайдың қарық сатқыр атаңа нәғлет билік. Жоңғари билік. Бұл қазақ елін басып алып, қазір басқыншылық пенен бірген істеп жатыр. Құрметті азаттық көрермендері, біз тікелей эфирде әрмен қарай Алматы қаласындағы орталық тәуелсіздік монументінің іргесінде жалғастырып жатырмыз. Бұл жерде Дулат Ағаділдің Да, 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 да